Қайырлы күн. YouTube-тағы жаңалық арнасында айтылмаған жаңалықтар хабарын бастадық. Соң кездерде айтылған, бірақ айтылса да көңілге қонбай қалған немесе бастары айтылмай қалған жаңалықтар жайында әңгіме жасайтын боламыз. Жүргізушісі мен Руслан Ербота. Бүгінгі хабарымызда Ақ жол партиясының төрағасы Азат Перуашевтің президент Қасым-Жомарт Тоқаевты қалай жақсы көріп кеткенін жайын баяндаймыз. Арнамызға жазылып қойыңыздар. Сонымен 42-нің 22-сі күні Ақ жол партиясының төрағасы Азат Перуашев орталық коммуникация қызметінің төріне шығып алып, президент Қасым-Жомарт Тоқаевты қатты жақсы көріп қалғанын мәлімдеді. Әлбетте, Азат Перуашевтің президенттерге деген махаббаты о баста ерекше. Мәселен, Нұрсұлтан Назарбаев билікте мен кеттім деген сәтінде парламенттің төрінде 100 нұротандық депутат көзіне жас алмаған кезде Ақ жолдық Азат Перуашев тілшілердің алдында ағыл-тегіл болғаны бәріміздің есімізде. Кто еще помнит, как это было? Сөйткен Перуашев, екінші президенттің әлеуметтік салалардағы шешімдерге нақты қадам жасайтынын, нақты шешім қабылдайтынын көріп тамсаныпты. Сондағысы президент Тоқаев депутат сауалдарына қасаң ғана жауап беретін үкіметтің емес, өздерін оппозициямыз деп сипаттайтын Ақ жолдың бағдарламаларына қолдау білдіріпті. Негізі шынын айтқанда, Перуашев айтып отырған жолдауда, Тоқаевтың жолдауында президент Ақ жол туралы ешқандай сөз айтқан емес. Қайта керісінше, президент Қасым-Жомарт Тоқаев өз жолдауында саяси бастамалар, саяси реформаларға қатысты тұрғыда Нұр Отанды ерекше мақтап өтті. Нұр Отан партиясы өзінің іс-қимылы арқылы қоғамымыздағы жетекші саяси күш екенін дәлелдеп отыр. Бірақ бұған Азат Перуашев түк қызғанбапты. Қайта керісінше, Тоқаевтың жолдауындағы әр сөйлемді Нұр Отанның депутаттарынан бетер қолдап отыр. 2021 жылы ауыл әкімдерінің тікелей сайлау енгізуі ерекше маңызды болды. Бұлай қарасаңыз айтуға түк тұрмайтын жаңалық. Бірақ бұл жаңалықтың артында айтылуы тиіс бір жаңалық бардай. Мәселен, президент Қасым-Жомарт Тоқаев та, депутат Азат Перуашев та дәл қазір демократияға алшақ қадам басып бара жатқандай көрінеді. Алайда әкімдер сайлансын деген сөзді қайталап айтып отырған Азат Перуашев парламентте отырып, жеке адамдар саяси партияға мүше болмаса мәслихат депутаттығына сайланбасын деген заңды қалай қабылдап жіберді екен? Одан әріге кетсек, 2000 жылдардың басында Қасым-Жомарт Тоқаев премьер-министр болып тұрғанда елде саяси реформа жүру керек, жергілікті әкімдер сайлану керек деп бастама көтеріп шыққан жас түркілерді сондағы премьер-министр Қасым-Жомарт Тоқаев бұлардың бәрі киндер сюрприздер деп мазақтап мысқылдаған еді. Дәл сол тұста олигарх Машкеевтердің сойылын соғып жүрген Азат Перуашев жас түркілердің аяғынан шалысуға қатты көмектескен еді. Ал бүгінде араға 20 жыл салып президент Қасым-Жомарт Тоқаев та депутат Азат Перуашев та саяси реформа керек, жергілікті әкімдер сайлану керек деп отыр. Арада өткен сол 20 жылда қазақ қоғамы алға дамыған емес. Азаматтық қоғам құрылған жоқ. Саяси жүйе кері кетпесе алға жылжыған емес. Мұны Тоқаевтың өзі ашық айтпаса да, барысымен қазір дәлелдеп жүр. Мәселен, сайлаудан кейін елдің көңілін табу үшін қоғамдық кеңес құрды. Ал парламенті дұрыс елде ондай кеңестің түкке қажеті жоқ еді. Мемлекеттік реформа жасайтын, мемлекетті алға сүйрейтін кадр таппай, кадр резервін құрып жатыр. Дені дұрыс саяси жүйеде ондай резерв қоруда қажеті жоқ еді. Бірде бір экономикалық реформаны соңына дейін жеткізе алмаған келімбетовтерді қайтадан алып келіп, қайтадан экономикалық реформа жасағысы келіп жатыр. Одан қалса шетелден Шакрабати дегендей кеңесшілерді шақырып жатыр. Бүгінгі әңгімемізді осы жерде түйіндей отырып, сөз соңында бір қитұрқы сұрақ қоя кетсек дейміз. Мысалы, 2000 жылдардың басында премьер-министр Қасым-Жомарт Тоқаев бастама көтеріп шыққан жас түркілердің қолынан қақпай, оларды қудалауға қатыспай ерік берген кезде, яғни саяси реформалар жүрген кезде, оғыдан бері ауыл әкімдері сайланған кезде, депутатта отырған әр партияның басында жүрген Азат Перуашев бүгінде бірінші және екінші президентті қатты жақсы көріп отырар ма еді?
Айтылмаган жаңалык хабарында Руслан Ербота, арнамызга жазылыңыздар. Амандыкта жүздөшөйк.